алейкум құрметті. құрметті біздің көрермендер бүгін бізде арнайы керемет шығарылым қателеспесем 25-ші бұл біздің төртеу түгел болса бағдарламасының шығарылымы үшінші ә, маусым бесінші шығарылым көп кісілер кім ә, қандай сыйлық ұтты там өткен бағдарламада ұтыстар не болды деп жатады негізі оның бәрі төменгі қаме, бізде ә, жазу бөлімінде бәрі айтылады егер сипаттамасында бәрі айтылады бүгін бізде қонақта ә, атақты деп айтуға болады екен қай жағынан атақ екен бөлек әңгіме конечно атақты, ә, атақты, ә, атақты, ә, атақты, ә, атақты видеограф деп есек болаы ма режиссер видеограф режиссер иә yeah. режиссер ә, құран талапбек құран талапбек қош келдіңіз құрамыза бұны бір жағынан ғана спорить <coughs> болмайды <coughs> бұл <coughs> кісімен мобилография мобилография мобилографияның атасы дегңіз с қойыңызшы мобилографияның атасы асхат шынәліге ұнамайды конечно бұл нәрсе және асқат шынәлі ол ханзада ханзада ма ол принц принц ыіі және де ііі біз қыран мырзамен бірге қателеспесем осыдан екі жыл бұрын иә ең бірінші сұхбат жасағанбыз как раз осы мобилиграфия туралы курс жасаған кезде таныстырып иә біздің сол шығарылымнан кейін біраз керемет і нәтиже алып кетті сол шығарымның әсер етті ме еткен жоқ бөлек мке бірно не жағынан хронометраж жағынан сол екі жылдан кейін қыран мырзамен не өзгерді өміріңізде өзгерістер бар сияқты ііі және де бүгін біздің іыы бұл шығарылымымыздың демеушісі ел зайыптылар арасындағы қарым қатынас бойынша курстың авторы сол кісіі сол кісі біздің курсты обложкағ бүйтіп қояйыншы бостұрсыш жоқ күлуге болмайды бірақ бүгін екі жылда не болды не түсіндіңіз қандай өзгеріс бар өйткені қазір өміріңіз өзгеріс көп роll строй алдыңыз бұл еі россойс алған адам мықты деген мағынаны білдімейді бірақ бір көрсеткіш ретінде ә. ә, шынымен де мобилиграфия үлкен қозғалысты қазақстанға алып келдіңіз ә, енді не түсіндіңіз осы туралы сөйлесетін боламыз қара мырза т қасымыздағы ағаларыңыз танисыздар сондықтан бүгін емін еркн асықпай сөйлесеміз деп ә, өзіміз отырып иә ә. екі жылда не болды не өзгеріс болды сол движение оборот үлкейді іс әрекетіміз сол масштаб масштаб үлкейді оборот үлкей ана таудың басынан қарт жіберген кезде түскен сайын бүйтіп үлкей береді ғой астына қарай солай скоростьсз көр наоборот кәдімгі фиооф или наоборот емес па сен жоғары қарай шығып көп көрдім деп айтудың сен наоборот құлап жатрсың де ғой жоқ болды болдығой тау дәуі иә философия құрытпаңызшы кәдімгідей философ дейді ғой қара мырза енді білеймін айта беруге болатын шығар мен бұл кісіні не үшін құрметтеймін роллс ройс болғаны үшін емес роллс ройс болмағанда біз құрметтейтінміз мына нәрсесі үшін енді айта беруге бұл кісі өзі біздің қандасымыз қазақ қой енді одан бөлек қандас біртүрі сөзі да әке шешесі шешеңіз сіздің қайдан келген қытайдан келге қытайдан келген және де қазақстанға қай жасыңызда келдіңіз бес алты жасында бес алты жасында келген ііі и кәдімгі сырттан біздің оралған қандасымыз ретінде бұл сізді кәдімгідей проблема болған то есть орыс тілін білмеу там алфавит танымау деген сияқты қазақша білген жоқпын ғой мен кейінгі кезде қойыңызшы мен қазақстанға көшіп қазақша білмегенмін ғой мен таза қытайша сөйлегенмін ғой осы күнге дейін ешқай жерде айтпағанмын осы осы жерде айттым қып қызыл қытаймын дегеніз десеңізші і сіз не шығарсыз шепион шығарсз қытай көп нәрсен атайын деп отырмы ғой ана қарай қытай қара қытай қаптады дейді ғой міне сары қытай сары қытай отыр не ерде мен мен храқ тілін осында үйрендім сондаосы мен келгенде қатты намысыма тиген қазақша білмегенім үшін орысша емес қазақша білмегенім қатты намысы баы сөйтіп қазақша үйрендім жаңағы қазақ әдебиеті мұқағали оқулары мұқағали оқуларынан қатысып уже қуып кеттім ғой республикадан бірінші орын алып сөйтіп жарысып өлең оқып бірақ ұлтыңызды негізі білесіз ой жанр тек тіл ғана иә иә ұлтым бәрі мен келгенде енді сол тілім қытайша шығып бастаған қазақаы деймі ма қытайша қала дейді сонда қазақы деймі ма сондай ұмытып қалаын енді қытайша былаймын сөйлей аламын далада қалмаймын сөйтіп қазақша үйрендім осы жерге келдім общем қытайға барсаңыз бір шегіртке ұстап жина аласыз ғо общем иә нан сұрап жей аламын дейді сол сияқты бар ғой жаңағы қытайдан келгендердің көбісінің орысшаға кішкене бейімделу қиын ғой асаби танымайды и иә а сенің орысшаң жақсы иә иә орысшам жақсы келдім орыс садигіне бардым қазақша үйрендім бірінші орыс садигіне бардым ары қарайа лицейге түстім ағылшынша түрікше зато қазір бес тіл білемін сіз мұқағали өлеңдерін оқып қай жаққа бір колумбияға қай жаққа бардыңыз шетелге бар жаққа бардыңыз ғо северный корея ма қай жаққа неге оқуға жарысқа барып айттыңыз ғой бір неге барып жарыс жеңіп алғаны үшін грант берген астанада бәрінің көңіл тауып шешіп берген қазақ елін мәңгілік ел қыламын деп сан етін санырқа кесіп берген астанада ма иә жоқ түрікменстан а түркменстан жоқ жоқ барған жоқпын түркменстанға барамын деп едіңіз ғой түрікменстанға барып оқығамн қазақтың өлеңін тарихта сан сұлпатты қазақ көрді деп оқығанм тоқтама тоқтама тоқтамаңыз мен қазір оталсам қиын болады қойыңызшы оталса қазір енді шынымен де сіз кәсіпкерлік жолына келдіңіз қанша жасыңыздан бастап бұл темаға вообще кірдіңіз ообе кәсіпкерлік темасында енді профессионал алып сату жата алад ма кәсіпкер конечно конечно онда он бес жасымда он бес жасымнан бастап он бес он алты мен мынандай планшет сататынмын короче бүйтетін мен базардан барып планшет алатынмын вообще қалай басталды базардан барып мынандай планшеттерді алатынмын сегіз мың теңгеге ма иә яланам барып сөйтіп оны әдемілеп суретке түсіретінмін упаковка деген сол жақта тема әдемілеп еще фон жоқ қой а четыре формат қағаздарды бүйтіп қоятын да с иә жасап суретке түсіретінмін оны олиxсқа салатын ол кезде сулпак жиырма бес сататын мен он сегіз мың сататынмын ол кезде олиxс қандай еді сландо ма сландо сөйтіп тоғызыншы класста он бес он алты айына екі жарым доллар мың доллар табатынмын доллар жоқа қайдан келді бұл идея сонда түсіруді қайдан үйрендіңіз сіз сол кезде сол қызығушылық болды то есть мен андай білмеймін қызығушылық болды сөйтіп сөйтіп әйтеуір бүйтіп қойып қойып үп үйреніп алдық ақша алғашқы табыс сол алғашқы табыс сол кезде пайда болған тоғызыншы класста тоғызышы клата х то есть сіз получается мажор болып өскеніз бай кішкентай кезіңізден бастап қалсонда тоғызыншы классқа дейін мен мажор болған жоқпын мы тоғызыншы классқа дейін мен кәдімгідей автобуспен барып автобуспен келетінмін мектепке кәдімгідей жатақханада интернатта тұратынмынм алматы лицейінд иә алматыда лицей қазақ түр қазақ түрік лицейде тоғызыншы класстан бастап болды не болдыңыз мажор болдым айфон айпад там енді ол кезде андай балалық армандарың болды ғой не алғың келеді соны алып нормально а не түрткі болды ол салға солай жаңағындай табыс тауып кетуіңізге жаңағындай бизнесқа кіруіңізге енді мені әке шешем ыыы строительный материал бар ғой стройматериал сатумен айналысады үйдегі әке шешем ыыы базарда ма ба базардан бастаған мен папам кәдімгі базарда продавецтің помощнигі болып бастаған алғаш келген кезде ол күніне бес жүз теңге алатын әлі есімде күніне бес жүз теңге алады кешкісін келеді ана рама бар ғой ба, май деген рама май сонымен нанға жететін вот соны жейтінбіз біз басында енді көшіп келген кезде одан кейін кожаный куртка сатқан не істеген строй материал сатқан өзі бір кішкентай контейнер алған контейнерде бір районда тұрған екенбіз көрімізқұдаймс ә, о жақта мғ ә, мұрагердің арты жағына ташкентский петрова дее сосын шаңырақ па сөйтіп сол жақта тұрған кейін барып ол кісілер уже склад үлкен склад болды оптовик болды уже қазақстанда дистрибьютор саналды бірнеше сондай строй материалдарын мен бірақ араласпағанмын бірақ әкеңіз орыс тілін білеі ма сонда жоқ білмеймін қай өмірінде сөйлеп көрмегенмін қалай біледі қытайдан келгенде жоқ негізі бар ғой вообще айтып тымын мен әрдайым айтамын да бір кез келген қазақта кен аға екі адам өмір дос болу керек жақын араласатын адам болу керек бұл адам бұл адамның өмірін бірден байытады ше бұл нәрсеші біріншісі бұл оралман кісі болу керек міндетті түрде екіншісі бір шымкентский андай сіз сияқты бұзылған шымкенский емес алматға көшіп кеткен емес андай чистокровный шымкентскийлер болады ғой не үшін ойлау методикалы модельдер бөлек та неге не үшін жоқ ба? басқаша мысалы үшін сырымбек тауды қарайсың басқаша ойланады ғой то есть менің өмірімде мысал үшін ойлау өрісімді байытады да ақылдасамын мұны кейін марғұан ағаға айтып едім марғұн айтады м ә қуаныш дұрыс айтасың дейді да как бы сондай оралман жігіттердің ойлау жүйесі басқа и мен ойлаймын шыныменде ііі ол мен қазақ оралман кісілермен және де шымкенткі болмана қазақстанда кәсіпкерлік дами майтын еді деп ойлаймын мен шін соған сенемін ше потому что анау кісі қорықпайды да и мен көп батырлықты батылдықты ыі сол кісіні көріп бірақ бір минус бар единственный бір минус бар білімге кішкене аз қарау мүмкін бәрі емес бәрі емес ну жалпы сондай бір тренд бар өйткені ол кісілер таза андай бір еңбекке сенеді кішкене білім қосса адам супер болады бірақ блин міндетті түрде бір оралма адам бір шымкентский таза шымкентский оригиналынан болады ғой бір сондай тазасынан солсдан шығар шымкенттіктерді жақсы көріп тұрамын ше өзім ә тты родной деп ал ол неден санның көптігінен емес па өйткен білмеймін осы ғалым ретінде дейсіз ғойқазір л ғалым ретінде дегн ғалым емеспіз ғой жалпы ойланып жатырмын да сонымен ыіі жаңағы идеяжаңа түрткі қайдан болды сонда не үшін ол бизнес бастауға ке үйдегілердің бәрі кәсіпкер өз деңгейінде өз деңгейінде кәсіппен айналысады не істейді мен қараймын мен біз басында өмір бой сауда саттықты көрө өмір бойы сауда саттық көріп өстім мен бір адам мен базарда бүйтетінмін носки сататын ғой носкиі сатып алатынмын да оптом сөйп қайтатан өзім барып сататынмын өйткені папам ол базарға дистрибьютор крутой менің носкимді бәрі алады короче түсіндіңіз ба носки сататын сөйтп бірақ аналар сатып алып мені апама прикол ұсайдын ені ол кезде андай складтың бастығо ей сенң балаң носки сатып жібеді соп папам таяқ жеп алатын бірақ номально ақшам бар короче да ал неге ол носки алу үшін ақшалар сонда папаңыз береді ғой сонда иә жоқ бермейді оны а мен вот находнан кейін маған аз беретін походу сол үшін мені бүйтіп баловать етіп өсірген жоқ үйдегілер ә менжаңа алдында стористі түсірдім ғой көрдіңіз ба ойыншықты туған күніме алып беретін туған күнім и июньның бірі балалар күні ма үйінің бірі туған күніне болды басқа кездер мен ана ойыншықтарды қарап армандап е осыны алсам екен деп визуализация жасап ондай осы ана ойнап жатқанымы елестетіп сөйтіп жүретінмін мен есімде алғашқы менде не қылғанда папам жетінші класс па сегізінші класста ма в общем елка сатамын деген идея келді н у жаңа жылғы папалардыңшы сөйтіп елка сатты енді біз как бы грузчик есебінде жүрміз о жерде баламын бесінші класс алтыншы класс сөйлей алмаймын орысша бізден аса тараздан 19 тоғыз километр болса да қазақша біз ауылмыз да орысша вообще білмеймін тараз орысша жер и базарға бар елканы орыс кісілер алады ғой оны қазақтарға қатты қақып ғой сосын барып жаңағы жаңағыне сынок подскажи е это как бы ну там сөйле орысша орысашы қатты ну ладно это это деп көрсем с маған прикол ұсайтын это это деп жаңағы орысша білмейсің де ғой и жаңағы кемпір кісілер келеді жаңағындай ну сынок там есть ветки депше білмеймін орыс кісілерге там елка деген түсінгенім бойынша қасиетті нәрсе ғой енді үйлеріне сосын мен жаңағы елкалары қымбат тұрады бес алты мың теңге тұрса веткаларын беремін да енді артық болса че то қараймын бір веткаларды сұрау үрдісі дамып бара жатады. да енді анау еще орыстың кемпірлеріне сатумаған ұялдым да кішкенеші сосын жаңағы веткаларды жинап аламын да базарды аралап сатып жүремін иә базарды аралап веткаларды там елу теңге жүз теңге а ол как бы нөл теңге соны сатып есімде соны не этот ақша жинап не алғам сега алғамын сега ма денди ма сондай сырты сега іші денди екен сонымен алдап алданып қалған то есть базардағы менің опы тәжірибем сондай сонда сіз де сөйтіп аралап жүрдіңіз ба сонда иә сөйтіп жүреді арылап ындай носки сатамын то есть купи продай ғой қараңышы сол кезде сіздің қазір әңгімеңізге сенсек папаңыз бір ойбай бір батной крутой адам болды сонда кәдімгідей көп ақша тауып жүрді ғой сол логика бойынша енді ді ә... салыстырмалы түрде иә сондай ал енді қазірқазір қаншадасыз қазір жиырма үштемін жиырма үште папаңыздан қай уақытта көбірек тауып бастадыңыз папамнан қай уақытта көбірек таба бастадым yeah. дейсіз ба былтырлар ма или қанша сол былтыр шығар қандай сезім болды прикин сен сездің осы уақытқа дейін сіздің папаңыз сізге енді үлкен енді бизнестегі роль модель болды да yeah, да yeah. и сіз ол кісіден астыңыз менің есімде ол моментта бірақ қалай ол басында базар жоқ ұша бастайсың андай енді <месі> үйге келмейсің ғой қайдасың балам деген жұмыс істеп жатырмын пап деп кішкене серьезно андай айта алатындай жұмыс істеп жатырмы бірақ одан кейін же бір екі рет таяқ жеп аласы қайтадан нормально жоқсезім қалай ең бірін көп тапқан кез шүкіршілік осознание болды ма блған жоқ иә болды осзнавание болд о любом болады шүкіршілік дейсің да, не дейсің бірақ құтырасың бір сәл құр жоқ қатты құтырмадым мен кішкене құтырып бара жатқан түк орныма қойдым өз өзімді қойдым бірақ қанша дегенмен мені осындай дәрежеге әкелген менің әке шешем ғой дедім мен әкелген жаңағы өсірген осынй дәреже особенно мамаңыз мамам особенно особенно папам үлкен еңбегі бар сол үшін ол то есть менің жетістігім ол осы кісілердің жетістігі деп былай не істедім да прописал нормально жоқ алғашқы көп ақша түсе бастаған кезде бір қорқыныш болды ма мағанма блин не істеймін деген сияқты Йо, болды жоқ болған жоқ андай болды ғой алғашқы көп ақша түскен кезде ұйықтаған жоқпын мен медеуге барамын медеуге келемін медеуге барамын медеуге келемін досым бара че там деймн білмеймін ол кезде бізге риск карлтонға барып жату деген білмемін андай бір қалып қалған бір боязнь ғой кішкентай кезде травма ғой травма иә риск карлтонға кіре алмайтынмын мен айналып өтетін р қарай кеттік рискартқа барайықшы деймін ғойтүгі сағат екі айтады зачем ертең он екіде шығасың ғой дейді да барып бір ұйықтап тұрған не пайда жоқ барайықшы деймін жоқ дейді жарайды деймін ғой жүрейміз күшті сезім бір андайқо қорқыныш емес бір жаңа уровеньге шығасың да андай трассада кетіп бара жатып дальнийңды қосып қоясың ғой вот сондай болады керемет сезім болды дең андай болды ма кішкене ақша азая бастаған кезде бір сондай сезімдер қайтадан азайып жатқан сияқты настроение түседі ма түспейді ма ақша азайып бастаған кезде ма ана сезімге оралғың келеді қайтадан соған қайта жұмыс істейсің ғой соған жұмыс істейсің бір екі рет солай болады уже одан кейін спокойствие одан кейін анда бір не мынау не, не, не. шабыттану болмайды уже иә маған мынау ә, ә, сезім қызық та мысалы менде көп кәсіпкерлерді танимыз ғой мысалы ақшалар бар ақшалар бар бірақ өздеріне ақша салудан қорқады қымбат көлік алудан қорқады мысалы ше ә. бір ә өзіне жақсы сыйлық жасаудан қорқады өйткені ақшаны ең бастысы жиналып тұрған маңызды да оларға ше үйге салу мүмкін семьяға керек бірақ өзіне келген кезде отырды. маған қыран мырзада ұнайтын нәрсе как будто последний ақшасына шейін машина алу керетен сияқты да ана машиналардышы ол не, не, не неден туындайды осы мысалы неге неге анау қорқ көбісі неге аналар қорқады кәсіпкерлер сондай машина алудан вот сіз неге қорықпайсыз rollstroce алдым соңғы рет жоқ қанша тұрады roll srocтің бағасы қазір құдай болмаса жүз жүз миллиондай тұрады ғой негізі рыночный бағасы иә сондай иә жүз миллион тұратын көлік мысалы жиырма үш жасында иә по любому әсер етеді ғой адамның миына жан жақтағы бір басқаларды мойындамай кету бір өзін жоғары санау жоқ біреуді мойындамай кету деген мен керісінше roll roce алғаным жоқ алдым ыыы қорқыныш сезім болған жоқ емес болды бірақ ойладым да мен жиырма үштемін жиырма үште в принципе roll roce ала жағдайым бар болса значит ары қарай әлі өмірім алды ғой сол сол эмоцияны қазір алайыншы дедім да ал роллс ройс берген эмоция маған мен нормально ақша келді сол эмоциядан иә иә сол эмоция маған нормально ақша келді қараңыз енд мысалы біз осы тақырыпты көбінесе қозғаймыз да бір эмоцияны көтеру үшін бір жақсы зат ал соның арқасында сен мысалы жақсы квартираға көш жақсы жаңағыдай өзіңе сыйлық жаса сол алды соның эмоциясымен одан да көбірек ақша табуға итермелейміз ескендер мырза мысалы осы фактты мысалы шы қазір көптерінде адамдарда сол жетіспейді ғой мысалы ше адам өздеріне барып жақша жаратудан қорқады да мысалы сол балалық кезден келіп ватқан какой то бір травмалардың бірі ма өйткені он сегізден асып кеткен адамдар ғой олардың бәрі қырықтағы адамдар бірақ өзіне поволяте алмайды өйткені есімде да ғағашыш мырза бір чаттар болды мен таныстарымның чаттарында қыран жаңағы rolls roise алған кезде аналар шуылдап кетті ғой ана кәсіпкерлер қанша жылдық оптовиктері бар ішінде мықты ақшасы одан да көп бірақ аналар ойбай деп ананышы жоқ ыы ә... еще құран мырзаның бір мықтылығы үм... кажется сол видеодан кейін болды сіз оқуға түстіңіз иә нью йорк фильм академияға иә оқуға түсті қанша төледіңіз мен оқуыма елу алты доллар төледім бәке okay. екі жыл жинадым бірақ сол ақшаны то есть 56 доллар то есть, бұл жерде маңызды кейбір андай болады ғой бір а роlл ол роlл ройсті да артында тұрған нәрселерде мен қанша елу алты доллар төледі сапасы бөлек мен оны бірақ қиялу да екіншісі барып сөл жерде тұрып баяғысы бомжат етпке жазады ғой жаңағы нью йоркта жүрген кездеше қиналып депрессовать етіп маған жазып түнде звандап қуанша қандай болып отырмын деп <соцес> кейін одан бөлек өте үлкен мерек мырзаның қасында жүріп действительно таскаться етілді енд как ы кр бойынша менің қасымда жүрді қанша рет талай қалай біздің ұрысымызды десін там сырымбек таудың қасында жүреді то есть ол деген негізі ана бір бір не болу бір ыі там біреуге айтамыз ғой бір іні бола алу тыңдау жағынан өте қиын бұл да өзінше бір тоңқиды ғой бірақ осы ақшаға именно да біліміне ақша салу иә ол ақша сол плюс еще энергия салу иә иә бұл қайдан бұл тренд ана не роллсқа жүз миллионға ролл салғанға дейін ол елу алты миллионға елу алты мың долларға білімге білім алған байқамай қалады да көп кісілер ші и а ар жағы есептелмей қалады ар жақы есептелмей қалады бұл қайдан келді ол идея жоқ қалай рискқа қалай бара бересің д өйткен одан қайта елу алты мың доллармен последний ақшаң болса квартира аласың ғой квартира аласың ғой тараздан четко квартира аласың бар ғой иә шаңырақтан тем более ұялатын шығарсың еадынғаиә ана не анау қызық сияқты маған рол сарған кездегі сезім бар ғой не сезіндіңіз енді і мойындату ма мен ана, ана бір зат қызық болып тұр да рол алған кездегі сезім емес Рол салғанын басқа адамдар естіп мойындаған кездегі сезім маңыздырақ сияқты да бұл жерде роллс енді ол біріншісі роллсқа дейінгіде арасы жоқ роллсқа дейін жаңағы оқу мәселе оқуға мәселе мен ешқашан ылғи ол оның америка нью йорк хим академия оқудың алдында да ыыы турцияға барып оқыған кезде тоже чуть ли не соңғы ақшам ол кезде бір жинаған ақшамды салатынмын жаңағы нью йоркка оқуға барғанда да салатын әкеңіз төлеген жоқсың сонда ол ақшаны иә қайсына түркияға түрк нью йоркте да көмектесті әкем көмектеседі маған да ол олар қарама кете олар көмектеседі там самолетн не жібереді ол бірақ още восторге деп айта алмайсың ғой ол идеядан ә иә ол идеядан восторг жоқ ол далбенсің дейді да ладно дейді короче өзің тауып жатырсың ғой дейді да ә и менде се өзім жасап жатырмын неге мен өзіме салмаймын то есть маған ылғи былай айтатын да мен біл мысалға ертең барып білімімді біреу көлігімді біреу тартып алып алады ә, бір нәрсемді жоғалтып алып аламы бірақ білімді ешкім ала алмайды ғой ә, өзіме салған білім сол үрбе. мен өзім актив жаңағы rolls roйсті да басқа затты да алған актив ол мен өзім ғой мхм значитла әуелі алла одан кейін актив ретінде әуелі алла и ол по умолчанию иә по умолчанию иә одан кейін актив он ақша ақша келіп жатқан өзіме инвестиция салсам инвестицияны өзіме салсам ол ертең по любому шығады ол мына нәрсені мына нәрсені қараңызшы енді сіз әкеңізден жалпы негізі әкемен салыстыруға дұрыс емес бірақ факт бар и және бір отбасыда болғаннан кейін не ғылуға болады сіздің әкеңіз әлі де кәсіпкер иә әлі де кәсіп то есть мен қателеспесем мен білмеймін мен білмеймін да қателеспесем де былай айтып қойңызшы осыдан он жыл бұрынғы схема өзгермеуі мүмкін да даже он бес жыл бұрынғы то есть он жыл бұрын қалай еді қазір солай болып қалу ықтимал жоғары почти сондай иә и сіздерден получается келесіз да басқа жолдармен иә білім салу ақша салу оқу оқуаң интернет маркетинг там yeah. онлайн инстаграм тақырыпта келесің да yeah. и сбоку обгон жасап еще озса да жаман озасың ғой иә иә бала болғаннан кейін балаң болғаннан кейін қатты қуанатын шығарсың ренжімейтін шығарсың бірақ егер кәдімгі адам болатын болса ынандай бір кейс болды айтты ғой бізде бақ курсының серіктесі жалғас мырза бар бұл кісілер там домино деген компания посуда да қазақстанда үлкен там сет сеть жаңағы оптовик не алып келеді ыдыс ыдыс аяқ сатады да сол кісі айтады бізде бір кісі болатын дейді ол кісі жиырма жыл бойы жиырма жыл бойы ыдыс сатады ыдыс сөйтіп бізден посуда алып тұрады біздің бұл кісілердің посуда ең арзан және сапалы болғаннан кейін енді бұл негізгі товары сүйтіп бір әйел кісі болды дейді да истаграм оқыды дейді бр какой ор курсқ может бізге келді ма ақа жақа барармы білймін жеі курс оқиды сөйтеді uh -huh. да ыдыс сата бастайды ғой ыдыс айтады да төрт ай ма бес айдан кейін жиырма жыл бойы сатып тұрған ол кісі базарда контейнері контейнер бар да ана кісініңші жиырма жыл бойы сатып тұрған сөзін төрт айдан кейін обгон жасап озып кетеді ғой ана кісі ше то есть айтайын деген нәрсем жаңа подход жаңа бизнес жасаудың жаңа логикасы ескі логиканы сонда оает озып тұр ғой иә по по любому оа мен сол ешқашан араласпағанмын үйдің үйдің өзі үйдің әке шешемнің бизнесі бар мен араласпағанмын сол жаңағы обход обгонмен кеткен ғой мен бұрыннан өзім сөйтіп ойлайтынмын мен араласпаймын араласпаймын жізге өйткені ұнамйды ма ол бизнес базарда тұру ұнамайды ма базарда тұру ұнамайды емес андай бір басында андай не болып қалған ғой ыыы типа я без помощи родителей поднимусь деген бір андай цитаталар ғой мысалы менің мамам базарда істеген и сол базарға келіп мені уақыттың арасында шақырған кезде мен жек көретінмін базарды ғы өйткені ана жерде тұрасың вообще условия жоқ суық ана жерде ші нн ше еще клиентті күтіп тұрасың анау әр адам өткен адам саған бір потенциальный клиент бір індемей өтіп кетеді мысалышы однокзак и еще таныстрың көріп қойсаң ұяласың мысалы білмеймін мене вот сондай көп нәрсе болған да сол үшін мен базарға вообще жолағымкелмейді базардан басқа бизнес қандай цивилизованный бизнес деп содан кейін онлайна келгенмін да от саған әсер етті ме әсер етпеді ба жоқ әсер етті конечно мен бұрын бүйтетінмін ғой короче мамам қазір көреді кілетін шығар мен бұрын екі аламын короче екі алып қалсам біз екі алған күні мен екі алған күні болды ол кешке мамам отырады короче сенің папаң ыстықта да суықта да контейнерде тұрады и жаңағы расходтар папаң мынша табады сенің расходыңа мынша кетеді мынша кетеді мынша кетеді расход жазатын в итоге типа бізде мындай қалады и сен типа бәрі саған и сен екі алдың дейд ді короче кінәлі сезіндіру моделі ма сонда қандай ол люди которые играют игры деген кітап бар еді ол драма еді ғой мен екі алатын түн ол түн сағат беске дейін биг драма шоу десеңізші биг драма шоу болады иә одан кейін екі күнделік ұстайтын болғанн екі күнделік қандай біреуіне екі официально біреуіне официально ма иә бірі официально бір неофициально біреуі там біреуге чисто жаман баға қойдырасың біреуіне жақсы баға қойдырасың сондай қалай идея келеді сондай китайский делар жаңа афган ғой бізде ал жалпы тағы қандай өзгерістер болды екі жылдың ішінде сезім дейсіз ба короче жоқ алудағы мотив қой мысалы мысалы не үшін алдым ба или алғаннан кейін сезім ба енді жаңа оқуға қатысты мотив енді түсінікті шамаымен білім жаңа өзіңізге құясыз ол ақталады ал мысалы ролста немесе тағы сондай бір жаңағыдай көп адамдар талқылайтын жетістікті жасаудағы бір көздегеніңіз не қалау типа кімге не дәлелдегің келіп жүр ма иә біреуге біраз дәлелдегіңіз келді ма жоқ өзіме дәлелдегім келді прикинь мен оқ ар, мынау армандау деген нәрсе болады ғой біреу армандайсың сіз мысалы кейін үлкен үй алсам мен бүйтіпүкен үлкен үй там машина анау мынау самолет деп армандайтынмын да именно пригин rold roe армандай алмағанмын ғой анаған армандауға уже қорқатынмын и тұрдым да онда мен сол қорқынышты бірінші алайын дедім да е басқалар нормальный болады бірінші очередь өзіме дәлелдеу өзіме қандай өзгерістер болды өміріңізде тағы да басқа ыыы үйлендім ажырастым үйлендіңіз иә ах отбасы бола алмадым ажырастым и ол бұл екі жылдың ішінде болған бұл жалпы екі жылғыз не болыпты йтеуір бір тығыз шытырман оқиғалы кино болды иә жоқ осы осы вопрос қатысты енді кішкене серьезный вопрос қой енді иә бұлы ештеңе демедің осы уақытқа дейін өйткені неше түрлі нәрселер жазап жатыр енді көріп жатырмыз ғой ені сыртынаншы өзіңнің сторисіңда де біразына жауап беріп жатырсың былай прикол ретінде иә бір серьезно ретінде жауап берсек жалпы жоқ жауап бергіңіз келе ма негізі қинамай ақ қою керек сияқты қаламаса жоқ енді бұл жаңа адам жеке өмірі болғандықтан сол үшін жеке деген аты бар ғой жеке өмір біріншіден ыыы екіншіден жауап берген жоқ, иә мен үйлендім ыыы жақсы көрген қызыңызға үш бірге жақсы көрген жақсы өмір сүрген қызға үйлендім ыыы бірақ бақытты үш бақытты үш жыл болды ғой еді үйленгене бақытты үш жылдан кейін үйлендім содан кейін ештеңе айтқан жоқпын өйткені біріншіден ер адамға сәл жараспайды деп ойладым да салласып былай мен өз жағымды айтсам мына жақтан мен өз жағымды айтамын мына жақтан келіп ыыы ә, там биг драма шоу екі болады деп ана ә, жерде оған маған қаншама хейт келді да ананы айтқаннан адамдар боқтады да жазды да маған қаншама хейт келді и сол хейтті о, оған да айтатын еді да жаңа босанған әйел стресс бар депрессия бар и маған өзіме оңай болған жоқ ана хейттан и тура сол айжұдызға барса оған да оңай тимейтін еді да соны шын ә, баласы бар иә баласы бар өзіңізге удар менде бола берсін удар менде бола берсін мен үндемеймін дедім ыыы ә, ә, еркекке біріншіден айтқан жараспайды екіншіден ә, бірақ бір нәрсе айтқым келеді да бұл жерде бір мәселе бар жаңа интернетте жазып кетті бұл баласын тастап кеткен мен ешқашан баламнан бас тартқан емеспін өзім баламнан ешқашан бас тартқан емеспін мен әр әрдайым оны бағуға көмектесуге жағдайын жасауға әкелік тәрбиелік тәрбиесін беруге мен әрдайым дайынмын мүмкіндік жетеді мүмкіндігім аллаға шүкір жетеді Ол уже бір былай өсіп кеткен әңгімеден туылды онда үндеген жоқпын жарайды айтып алыңыздар не істемеймін үндемеймін қойдым дедім бірақ мен ешқашан бас тартқан емеспін ыыы өзімде жаңа әкелік тәрбие дедім ғой өте маңызды нәрсе екенін білем. әкем маған көп нерсе айтпаса да әкеме қарап мен көп нәрсе үйренгенмін жалпы айтайын деген нерсем осы ғана басқа ол тақырыпты қатты несте көп көрермендер төрт еркек отырып алып мына жерде бір өсек айтып жатыр деп ойлап қалмасын иә жалпы өзі әдемі сөз бар ыыы үлкен как бы айтады ғой умы дейді ғой үлкен великий умы обсуждает идею бір хорошигумы дейд ма жаңағы дед обсуждает события и жаңағы төменгі адамдар бұл адамның жеке тұлғаларын талқылайды дейді өсек қой енді негізі бір бір адам өсек болу үшін бір персонаж болу керек қой енді бұл жердегі біздің әңгімеміз шынымен үлкен бір идеяны талқылау бір бірақ мына жердегі нәрсеміз біздің бір болған событие өйткені біз екі жылдық қрамызаның өзгерісі туралы айтып жатырмыз енді бұл әңгіме айтылмаса о, ол, картиня, ол, сүрет, ол ол картина ол сурет ол ол көрініс толық болмайтын болғаннан кейін айттық басқа ә, басқа мен осы тақырыпта ешқай жерге интервью де берген жоқпын ешкімге жауап айтқан жоқпын мына үн жақтанразоблан да ә, үндеген жоқпын мен ә, ә, ыыы айжұлдызды құрметтеймін ол ә, қанша дегенмен менің баламның анасы ә, және мен ешқашан бас тартқан емеспін айтатын осы айтатын әңгімем осы және бұдан кейін бұл тақырыпты та мен ешқай жердем осы неден кейін өміріңе әсер етті ма жалпы мысалы менің өмірімде кезінде бір қыздар тұрмысқа шықпай қалғаны үшін әкесі мысалы бермей қойғаны үшін қатты әсер еткен да негізі ші өзін қамшылау өйткені ана энергияны сен қайтадан анаған жек көруге жұмсауға болады немесе өзіңнің салаңа жұмсауға болады да мысалы мен оны бизнеске о мен жұмысқа жұмсадым әке ана стресс пен депрессияны жұмысқа жұмсадым и прикол ат кетті жоқмен айтқым келгені сол ғой мен ы қарат мырзаны білемін сол как раз ол оқиға бірінші рет болған кезде түнде таңғы бесте ма маған келіп сол кезде roll roisті алуға көмектескен үлкен энергия мен күш иә иә мен осы бір ажырасу барысындағы ол кезде болмаған менде иә мен білемін ғой то есть айтайын деген нәрсем иә бір бір драма бір трагедия енді ді оңай емес қой енді л ажырасу деген оңай нәрсе емес бірақ бұл трагедия мен драманы дұрыс күшке жұмсай алу өйткені ол энергия ғой ол жаман жаққа кете береді бірақ мына жаққа кетуге болады мен есімде де сол мен бір зат қоссам болады ма бізде қазір қазіргі мына біз қалада өмір сүреміз ғой енді көбіміз қалада өмір сүретін көп халықтың немесе қазір жастардың жиырма бір де он сегізде болса да шаршап үлгерген жастардың көбінің айтатын әңгімесі андай ғой энергия жетіспейді шаршап қалдым мен депрессияға түсіп кеттім деп ше ал ол жаңағы энергияның жетіспеуі энергияның көзі не егер энергия жетіспейтін болса қызығы энергияның ең бір бірегей бірден бір андай ең құнарлы көзі стресс екен да стресс адамға энергия көзі егер біз стрессті қалай деп айтса оны катализатор ә, иә yeah, катализатор энергия бізге сол стресстің көзі болады да бізде мысалы бір екі күн көңіл күйім болмай төсектен тұрмай қалсам жаңағы менде депрессия дейді ғой негізі депрессия деген ол емес қой ол стресс та жай ғана стресс ол депрессия болады қашан егер ол созылмалы екі ай стресске айналса да мен айтқым келгені мынау да ыыіі ә, он мың адамға жуық кісі қатысқан зерттеу бар сол жерде ол кісілердің жаңағы өмір ұзақтығын зерттейді бақылайды түрлі заттарды қарайды қаншалықты стресске шалдығатынын байқайды сөйтіп қырық пайыз кісі стресстің салдарынан сол қатысқан зерттеуге қатысқан кісінің қырық пайызы қайтыс болады стресстің салдарынан сөйтіп ойлайды ғой енді бұлар қайтыс болу үшін көбірек стресс алды ма екен деп ше қараса басқалардікінен қатты өзгеше емес басқалар да тура солай немесе олардан көбірек стресс алған бірақ олар өлмеген де өл, не әсер енді ол ажал бөлек әңгіме бірақ мына жерде ойлайды не әсер етті деп сөйтсе адамның ана стрессті қабылдауы қатты әсер етеді екен hmm. да яғни стресс менің денсаулығыма пайдалы маған керек бұл менің энергия көзі десе мысалы мынандай да стресс болса бәріміздің жүрегіміз қағады бірақ <coughs> жаңағы сенім болса мен қан тамырларым тарылмайды екен <coughs> гебоиә сенім болса ал егер мен сенсем стресс маған керек емес бұл зиянды зат менің қаным іші жатыр менің энергиямды алыпжатыр деп мен солай сенсем тура солай жүрегім қағады энергия бөлініп жатыр бірақ қан тамырлары тарылғандығынан кері әсер ете бастайды давление болады иә қан қысымы салдары көп ара жүрек талмасы бірақ ана сенім андай абстрактлы зат қой сенім деген бірақ сол зат әсер етіп тұр да ана жерде жоқ стрес керек керек емес сол кезде иә есімде менен келіп сұрайды там осындай осындай деп сол кезде іыы как ә, раз бұл тақырыпқа өйткені ажырасу процессі оңай нәрсе емес не істеу керек деген кезде мен енді ол кезде де менсолұтаым л өзі сол идеямен келді мен қай жаққа күші күшімді жұмсасам болады деп как раз өзі де өзі іі енді адам бір күні ажыраспайды ғой енді сол оған дейін де бір история болды настроениес болмаған көңіл күйі болмғаннан кейін жұмыс жүрмеген шияқты көңілүйді осы жаққа жұмысты осы жаққа бұрсайшы деген өзі идеямен келді менікі қалай дұрыс осы жаққа істеу керек деп міне осы бір білмеймін үш ай ма екі ай ма екі айдың ішінде там rollойсe келді ғой иә қателеспесем қарыз қалдыңыз иә рост қарыз дегенде қарзға, қалған 20 миллион, 80% процент қарызға қалғанын бір жиырма миллион сексен процентін төледім ал мен қалған жиырма миллион қарызға қалдым еще вызов болды өз өзіме қайтадан кеттік деп қарызға алдыңыз иә солто есьесімде то есть ол бірақ мақсат сол енді стрессті а бұны күнделікті өмірде қалай қолданады сонда адамдар бұл стресс болды да өйткені қарап отырсам мен бар ғой бүкіл стресстен мәкеңде қасымда жүреді ғой бүкіл стресстен шыға алған екенмін да болмаған бір өліп қалатын стресс барғой хтя екі жүзжетпіс бес миллионан кейінқарыз болды екі жүз жетпіс миллион деген ол қазір мен қазір елестетсем бар ғой қорқаын шығар ол стресстен шыға алмасаңз сіз ешкім білмейтінеді ғой жоқ негізі ше былай кәдімгі стресстер енді иә организмде организмге стресстің өйткені мен әлі үнге дейін барсам метабодиға барамын менде стресс жоғары деген кортизол көп мен вроде медитация жасаймын неғыламын бірақ өзімің сезімім жақсы бірақ организмде бір сондай несі бар екен да жалпы мен менің көңіл көңілкүйім әсер етпейді бірақ организмде стресс бар а бұл не істеу керек сонда бұл стресстенқашып құтыла алмайың сонда иә енді ойлаңзшы біздің мына өмірде егер бізде ешқандай стресс болмаса сәйкесінше ешқандай проблема болмаса бұл дүние бұл дүние емес жұмақ болатын еді ғо ми жақсылықты да түсінбейсің сонда иә жақсылықты иә содын кейін мынндай плюстың пайдасын түсіну үшін минус керек болып тұр ғой бізге бізде енді мойындайық ақыры бұл қаан мырза да мойындап отыр бізде өткен айда өте үлкен бір оқиға болды өткен айда оқиға болды жаңағы курстың сапасына байланысты ә, кенеттен бір студенттердің арасынан ә, бір сондай бір ренжу қабыл алдық реніс бізде ондай реніш хат болмаған Әң бір бір реніш прям ә, бізге жазды дәйретке жазды реніштер болды и ол ренж менің басымдағы біздің курс идеальный деген картинканы бұзды да иә қарасақ біз там ойлағандай соңына дейін там тоқсан жеті процент жетпейді екен ну там сексен жеті процент жетеді екен да бірақ оның өзі керемет өйткені снгде он жеті пайыз жетеді да бізде олдан жақсы бірақ мәссаған бар ғой маған қатты стресс болды Қат стресс шай ай салқын душ болды ма қатты салқын душ болды қай Қат, болды. Әтілем, да, біз ойлағанан да мысалы үшін білмеймін мен жүзмиллион теңге ақшам бар деп ойлап жүрдім менде оказывается жеті миллион емес жүз миллион деп ойлап жүрмім оказывается менде сексен миллион екен да жүйді, де бірақ анау басындағы біздің курс шынымен де идеальный деген картинкамен бұзылған кезде маған қатты қиын болды бірақ бұл стрессті білмеймін екі үш апта там жүріп ойланып там ақылдасып там сізбен бір ақылдасып мерек мырзамен бір ақылдасы ны ақылдасып қазір мысалы мына курс келді и біз мынандай өзімізге не берді да уәде бердік та бұдан былай біз курсқа шынымен гарантиямен жұмыс істейміз мұны ұнамаған адам болатын болса ұнамаған адам болатын болса онда біз ол кісілердің ақшасын қайтарып беруге дайынбыз егер сондай барса өйткені ол кісі өз жұмысын жасады нәтиже алмаса демек бізде ғой кінә а бірақ курста ортасынан шығып кетсе онда ренжімесін ол или там сабақ оқымаса шы ол значит ол кісі өз жұмысын істемеді деген сияқты дап ші и осы жерде бізде не болды ескендір мырзамен де ақыдаып методикамен де ақылдасып все біз под гарантие жұмыс істейміз да и болды біздің курста андай бір он проценті өтсе там жақсы деген үшін емес бір кейстер үшін емес біз айттық біз енді бұдан былай там андай бір бір екі кейс көрсетпейміз бізде енді жалпы картинканы көрінуіміз керек деген тапсырма болды и мен қазір ішімде де өте үлкен бір тыныштық пайда болды және де біз жұмысқа деген кеймін... бір уақытша иә енді құдай қаласа жұмысқа деген бір үлкен сенімдік пайда болды да сол жерде ше и мен қайта айтды анам қазір қарап отырсам мен айтайын е бар ғой жаңағы осы әңгімені естіп аламым ғой а стресс негізі катализатор дегенші и ана жаным мен мәмаған қиын болды ол ше и мен үйде отырмын айтатым да кешке қарай шүкір етугеші анау н жаңағы бунтты бір көріп отрсың ғой маған қатты әсер етді кешке қарай жаңағыд шүкіретіп отырмын енді йтамын да осы ситуацияғ рахмт бі білмеймін не үшн ен бірақ кейін екі үш күн осы бір ситуация маған жақсылық үшін деген бір какой то бір түсінгеннен кейін бір жаңағыдай переоформление өйткені біз шынымен де егер баяғы арынмен кете беретін болсақ ақша табатын едік бұл стопдово біз ақша табатын едік бірақ біздің негізгі миссиямыз жаңағы қазақ тіліндегі сапалы там білім беру және де адамдарға ақшалай нәтиже беру деген миссиямызды орындай алмайтын едік та сондықтан мен ойлаймын стресс деген нәрсе иә ә, стресс болады стресстен құтылу керек бірақ сретен қашпау керек деп ойлаймын да қателеспесем брюслидің сөзі да енді кішкене тіке емес ауыстыратын болсақ стресс ол боль да а боль бізге не үшін керек сабақ беру үшін керек та сабақ алу үшін керек қой өмірден немесе істеп ватқан әрекетімізден сіз қандай сабақ алдыңыз сіз қандай сабақ алдыңыз оралмай орала бердік қой қайта қайта проблема проблемапроблем кепілдікпен жұмыс істеу керек окй аайбір сабақ кепілдікпен жұмыс істеу керек дедіңіз ол бір сабақ басқа қандай сабақ мен жоқ мен ыыы мысалы үшін біздің компаниядағы ішкі үлкен hr тұрғысынан hr команданы үлкен там кәсіби деңгейге шығару керек екен қазір құдайға шүкір енді айта берсе болады біз ә, қазақстанда старбаксты алты жыл бойы басқарған там операционық директор болған өте білікті маман білікті маман елена шорникова ханымды компанияға там алды біз басында ойлап жүргенбіз тип қашып тип қашып тип қашып бірақ мынау нәрсе біздің командамызды сілкі үшін керек екенін түсініп мен ойлаймын сізге халықаралық роллс алғаннан бір ләззат алсаңыз маған қазір елена мен жалпы өмірімде айтамын мен шүкір ететін адамдар бар там сізге шүкір етемін түнде мен аптасына бірет мерек бола аптасына үш рет шүкір етемін сізге айттым бірақ өте қуанамн бірақ оы елена шонникова ханымың біздің компанияға келіп ойлаңышытарбаxс компаниясы ол алын россияда макдональдс жұмыс істегенде өте сондай тәжірибелі кісі корпоративный компанияда біздің компанияға келгеніне мен білмеймін халдевсі алғаннан қатты қуандым да өйткені қ өміре сі жоқ бірақ біздің компаниямызға және де командамызды ә, тәрбиелеуге жұмыс істеуге жетілдіруге өте үлкен күш береді деп мен ойлаймын то есть hр жағынан және де бизнес процестер әрине бизнес процесстер бұл жұмыстардың бәрі бар еді ну бір кей біреуі жетпіс процентке кейбіру алпыс процентке кейбіреуі может отыз процентке кейбіреу тоқсан процентке бірақ шынымен де жүз процентке қазірді күшейту деген сала жүз роцентке 10%. жеткізу талпыну керек деген нәрсе и мен қорқатым байдар, бізге жарайы сексен процент болса жаман емес жарайы тоқсн процент болса жаман емес бірақ мен ойлаймын ойлайын бұдан ба андай бір елдер жамандапты елдер жаман сөз айтпас үшін емес шынымен де Қайата құдай құдай бұл дүниені идеалды қылып жасады ғой енді демек өзі бір идеальный болмайсың болмайсың бірақ сонда да бір идеалдыққа сонда бір әдемі шеберлікке ұмтылыс болу керек та ұмтылыстың жоқтығы мені ренжітті деп ойлаймын бір мысалы бір кісі бір кісі нені біздің курсқа қатысты мынандай сын айтып жатыр да мысалы дәл интернет маркетинг емес басқа курс соны айтады сендер білдіңдер а тәрбиесі деген курс па жоқ <laughs> бала тәрбиесіне қатысты минус болған жоқ ә, басқа курс енді атын айта алмай ақ қояын ол айтады мына курста осындай осындай қателіктер болды және ол қтеліктерді сендер біліп істедіңдер ғой деген сияқты уәже айтады да менайтамын да мүмкін мен білмеймін соны істеген менеджер біліп істеді ма біліп, стендер, біліп стендер, бірақ ол ыы ә, кез келген процестің ажырамас бөлшегі да кей кезде сен бір қателіктерге көзіңді жұмып барасың өйткені мынандай да бәрі бірден мінсіз болмайды ғой мынандай сияқты деп мысал келтірдім ғой ол кісіге мысалы бала жаңадан жүріп бастаған кезде сүрінеді ғой л сүрінген үшін сен оны аяғын сындырып ғой жүре алмйды енсің сенде шаншы жоқ деп ше ол сүрініп сүрініп түбі соның сүрінудің салдары жүрек алып келетін деген да анау бізді мда кәсіпкерлерде бір не бар сияқты сондай қателікке қателіктің құнын түсіру ше қателікке кішкене талантты қарау қателікке бір қорықпай қарау ма бір сол -со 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 бір сабақтың қатты маңызды анау бизнесте мвп деген нәрсе бар ғой кез келген кәсіпкер оны өзіне жақсы сақтау керек әсіресе бизнес бастаймын деген адамда өйткені ешқашан сен идеальный продуктты нарыққа бірденен шығара алмайсың үнемі міндетті түрде бірінші минимальный дейді ғой ең қажетті нәрсесімен ол кезде ол тағы да бір екі тағы да қосатын болса қосымша несін ол уже артық болып кетеді немесе ол сенен көп күш талап етеді да та? сондықтан бірінші нарыққа ең минималды түрде пока халыққа көмектесе алады деген кішкентай версиясы шығады содан кейін ол уже халыққа шынымен керек нәтижесін бере бастаса ғана ол күшейеді ары қарай жоқ байке қараңыз біз қазір айафасагидің сөзі сияқты ғой жаңағы сен бір жыл алдын жасаған өніміңе егер бір жылдан жыл, кейін ұялмасаң онда сен дамымай жатрсың деген сөз ұялмасаң дейді кеш иә сен кешікің дейді жоқ қараңыз біз осы білім беру саласында жүргенімізге бес жыл болды алты жыл болды ма алты жыл болады екі мың алты иә алты жыл болады бес жыл бес жыл бол бес жыл болады және де біз әлі өзіміздің жасай алатын жұмысымызды мен қазір түсініп отырмын бір отыз процентін жасасақ жасадық жасамасақ жасамадық та ол енді бір жүз процент күтіп жүрмейсің ғой бірақ бір талпыныс болу керек шынымен де мен ресторан ашқан кезде де есімде мен вычечка істемейтінмін вытечка мә бар ғой үйде посуда жоқ посуда жетпей қалады ғой үйден тасийдық қой посуда үйдің посудары енді ол посудан алып кетін болсаң паникүна закуп бар оны күту керек деген сияқты шы шынымен де бір бастау керек жоқ бәрі соған кәсіпкер егер шынымен проблемадан қорқатын адамдар олар бизнес бастай алмайды кәсіпкерлердің де да айырмашылығы сол жерде ғой мысалышы яғни сен уже қорқып ертеңгі күніңді істей беретін болсаң ол ешқашан ол ел да дамайтын еді жер беті дамайтын еді да яғни осындайдан басталмайды мен бір мысал айтайыншы бүгін маған бір қарндасымыз айтды біздің ы бизнесті алғашқы қадам деген курсты алған алған вот енді рассрочкаға алса керек отбасы бүйтіп күледі екен сен болмайтын курсты алып ақымақсың дейді да сөйтіп кінәлайді екен маған айтады қуаныш мырза өйстіп жатыр мен басын тыңдамайтын едім че то қазір бұл кісілердің күші көбейіп кетті мен не істесем болады во первыхайттым во первых сен отборы орындайың соңына дейін барамн деп сен уәде бергенсің және ақша айтпайды сен оны точно біліп ал өйткені сен басында кетіп қалуың керек едім бірақ деймін да қара бізде не бар бізде гарантия бар ғой сен сен қазір жұмысыңды істеи сен таппасаң мына ақшаны қайтарып аласың сенде ұтылыс жоқ қой бірақ сен қателесіпе берсейші о проблема жоқ қой сенің қате түсінемін қателесіп там ақша таппасаң да бәрі аллаху акбар болатын болса онда жарайды уайымда ну бірақ сенің күшің қазір ол уайымдауға емес сен мынау қазір жұмысыңды істейші берген тапсырмаларды орында там сабақтарды там қара түсінбеген жерінді сұра күшің осы жаққа кетсін сенің анау әке шешеңе не жауап бере емес негізі ең кім айтады кек алудың әдемі жолы кек алудың әдемі жолы дейді иә нәтие нәтиже кек алу деп маған қарап айтпаңызшы бай жоқ бай болып кету дейді ғой иә иә то есть самый лучший способ отомстить это разбогатеть дегендей ғой иә шынымен д егер сен травмированный адамың кісің а жоқ сондай ғой ана иә жоқ анау адам сондай ғой айтқан ғой бірақ жоқ шынымен де шынымен де егер сен сен өйткені одан өткенбін ғой менің мен менде сондай болған есіңдімыз ба маған жаңағы адамдар отказ болып болмаған кезде мен до того қатты жындандым мен осыдан байып кетемін дедім әлі типа дәлелдеймін деген сияқты бірақ ол күш керемет болмаан бүкіл кәсіпкерлер сондай травмированный адамдар болады тоесть ол норма жоқ мен шынымен ойлаймын бақытты адам кәсіпкер болмайды жоқ бақы өйткені кәсікерліктің бақытдмәі болса дәлелдегісі келмейді кәсіпкер деген адам ол и так ос травмированный адам адам да бірнәрс дәлдегісі келеді одан тұрған т мынанда мынанды ескеріңізші аға не травмированый адам жоқ т естьмысалы кейде болды бала тәрбиесінде баласын травмасыз өсіргісі келеді да баланың травмасын өсірудің жалғыз амалы тумау да оны шынымен басқа амал жоқ қой өйткені бала дүниеге қазақстандағы білесіз ба мысалы үшін фарш деген нені бургерді елікбаев алып келді ғой франшиза ғой бласterды алып келді бұл кісі қазақстанға сократтың филиалын алып сатып алған ғой франшизасын сократ ежелгі грек философтардың іі филиалыран мырза мен мен ана қазір қуаныш мырзаның несін қатты жақсы көремін да қатты ана тойотаның бұрынғы несін білесіз ғой слоганы управляй мечтой сонын ауысып кетті арманды басқар деген ба бұрын управляй мечтой еді да, ғой типа біз идеальный машинамыз управляй мечтой сосын алдында сізбен бірге неге бардық пен майамиге бардық майамиде аки тойотамен кездестім аkio тойота тойота компаниясының президенті соның төртінші правнукы төртінші шөбересі ма шөбшек па қалай шөбересі төртінші немересі ма ә, сонымен кездестік сол кезде санжар мади бізбен бірге болған ыы әлемде ең бірінші лексус яхта шығарады сол яхтаның презентациясына қуаныш мырза шақырады мен санжар мади бар сол лексустың презентациясында жүрміз санжар мади мынандай сұрақ қойды неге ауысып кетті деді ғой ма неге бұрын управление мечто еді қазір неге ауысты дегенге сол кезде сол президент қой енді б қалан путь к совершенство қалай а стартер иә иә Ө, мінсіздікке жол деген ғой мінсіздікке жол жүреміз деген оказывается оларда бір екі бірнеше жыл бұрын бірнеше жыл бұрын бір ситуация болған шығарған бір көлігінің тормозы істемей қалған ана бір әйел тормоз істемей аварияға түскен оны Тойота компаниясына сотқа ма берген сөйтіп анау енді 70 миллиард доллары бар жаңағы ә, үлкен президент басын иіп кешірім сұрап болды біз енді мінсіздікке жол жасаймыз біз мінсіз емес екенбіз мінсіздікке жол деген старт ту импоссиблe деп слогандарын ауыстырған ғой до того стресстан алған сабақ жоқ ауыстырған да өздерін мойындаған қателіктерін мен ойлаймын сол великие люди великий адам өздерінің қателіктерін мойындай алады да сіз де мойындап отырсыз ғой жаңағы өзіңіздің қателігіңізд мынау бар ғой соңғы қытайдан алған соңғы ең мықты өнім болды десең ба нднкөп не деген бір не болды бірақ бұл сұрақты не қандай сабақ алдыңыз мен ба эмоцияға берілмеу деген сабақ алдым ана ана қараңзшы енді бірінші стресс жарайды ол табиғи стресс ешкім бұдан сақтандырылмаған бірақ сіз ана екінші жаңағы роll rойсті алған кездегі стрессті ше ақшасын екіншісін осынша уақыттың ішінде жабамын деген жасанды стресс жасадыңыз ғой иә и оны не үшін істедіңіз жоқ мен саналы түрде ма әлде солай болып қал а жоқ бейсаналы түрде мен ойлаймын ол енді бұл кісі мен бұл кісінің қасында жүрген енді ағасы ретінде мен ойлаймын бірінші ауруды екінші аурумен жапты деп ойлаймын болшы то есть бінші ауру бар еді өзімысал үшн бір қолымды мысалы үшін кесіп алсам бір рет кесіп аламын ана недіш құлап шы кішкенай жара ғой жара деп жүрмінш ауырып там не ғылып жүргемін барып біреу айтады ей ана шышқан көтені көрсе жара деп айтады деп прикол ұстап кейін артыма хиджама істеп аяғым тіл тісіп ады ол жазылып кетті да мынауш то есть внимание анаған кетіп қалды сезбей қалдым и вимние ана жаққа кет жо вниманиены кетіру ғой иә бүкіл ана стрессмын жаққа кс жбе фокусымды былай жұмысқа қарай бұрдым да жұмыс құра мырза сұрақ ақша тауып жатырсыз ақша жинайсыз ба иә кәдімгі жинайсыз қанша пайызын или просто алып қоясыз ба өйткені көп адамдар сұрақ қояды да мысалы ақша жинау керек па жинамау керек па бұрын мен ақшаны жоқ мен ақша жинаймын жинаймын деген дегенде инвестицияға ақшаны айналымға салуды жақсы көремін жаңағы күлсай но деген қонақ үйде сырымбек ағамыздың тауға. қонақ үйінің жанында кішкентай үйшік бар сол менің үйшігім mm -hmm. сондай бірнеше там бизнестердің франшизаларын алып қойдым ыыы көп кісілер білмейтін бизнестер мотоцикл бар ғой мотоцикл бизнесіне ақша салдым жай ма мотоцикл бизнесі біз ғой ол темада десеңбіз алып келіп сол сататын сонй бизнестерге айналымға ақша салып қоямын м негізінен бір табысымның бір білмейм жетпіс жартысынан көбін сол қайтадан бизнесқа саламын да мхм ары қарай эмоцияға ана идеяға қалай қарайсыз қандай м mm. шығынды уайымдама табысың көп болғанын ойла дейді иә әрине әрине мен өзім бүйтіп бастаймын да мысалға андай примерно сезе бастаймын примерно шығыным көбейе бастайды там шетелге шығасың ыыы қуаныш мырза мен бизнес классқа отырғызып тастаған сондай бір наркотикі сіз ғой бірінші ең біріншіең отырысы... бірінші ма ең бірінші мен бизнес классқа отығызған кісімына бетін ашқан өзіме екен ғой уже шығының көбейе бастап сәл сәл сезе бастайсың ғой стресс бола бастаған кезде а тоқта түзім түсініп алдым да так значит менң жұмысымды значит кірісім аз болып жатыр деген ой ол өте күшті сразу не стесіз көбейтуге кірісесіз ба көбейтуге кірісесің иә жұмысқа кірісесің осы көбісі айтады да қыран дейді видеосъемкадан гөрі инфобизнестен көп ақша табады дейді жоқ мынандай нәрсе да мәке мысалға инфобизнеспен сен тауып келе жатасың да мына жақтан ол ол бір заказ келіп қалуы мүмкін саған жиырма миллион төлей салуы мүмкін елу мың доллар төлей салады бір видео түсіргенге елу мың доллар төлей салады да бірақ инфобизнеста ол жақтан сен да, бірақ ә, ііі негізінен иә шын негізінен шын mm -hmm. жоқ просто көп адамдар әлі мысалы маған кейбір кәсіпкерлердің шынымен инфобизнес арқылы келген кезде какой то бір хейт бар да mm -hmm. инфобизнес деген ол да бизнес қой ол жерде команда бар нереальный ол жерде үлкен рекламаң бар ол жерде қанша съемкаларың бар ана жерде сен курстар түсіріп жатасың разработка продукта ана жердің бәрі жатыр ғой мына жерде ше жоқ иә инфобизнес маған неден видео видеосъемкадан көп әкелмесе аз әкелген жоқ вот ыыы бірақ менде басында ыыы мойындамайтынмын инфобизнесті қазір бәрін мойындағыш болып кетіптісіз иә жаманөсіп өсіп і өсіп, Әзір... ана келесі деңгейге шығып прям ә, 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 сондай иә бір бала бар атырауда акиматта жұмыс істеген бала ғой қырық бес мың теңге айлыққа істеп жүрген бала алматыға келеді Мен курсымды оқиды қырық бес мың теңге оның жартысынан жиырма мың ба жиырма бес мың курс алады оқиды алматыға келеді қазір бір он есе бір он бес есе табыс өсті ар жақтан тағы бала бар ол қазір дубайда жүр дубайда астанада студент бала мобилограф курс оқыды дубайда жүреді өмірі балда да ананы там блогері мисс мираны түсіреді мисс мира там мисс мирамен істейді неше түрлі модельдермен жұмыс істейді ана ә, чартерный самолетпен ұшады ғой дубайдан клиенттер бар өзі личный видеограф мобилограф болып жүр чартерный самолетпен неге мальдивыға ұшып келеді екі күнге соның жанында жүреді қайтадан келеді күшті да ның өмірі өзгерген и сол кейстарды ондай көп те кейс соны өзімнің көзімен көре бастаған кезде біз уже бұл қоғамға әкеп жатқан пайдам үшін уже өзіңе деген жаңағы сенімнің мәселесі ғой сенім пайда болады да и ары қарай тапить етесің жоқ сен айттың бір бір периодтар болды өмірде ііі бәріне ренжитінмін депше ренітің себебі бір түсіндіріп едім бір әдемі болды қалай еді сол иә мен в общем вообще мынандай ренжішс болатын да схема былай болады мен жаңағы жүремін ыыы күтесің шүкіршілік етесің өзім сөйтіп ойлайтынмын шүкіршілік етемін күтемін жүремін сөйтіп бір какой то бір кісі пайда болады өмірімде оны күту керек бір кісі пайда болады ол маған примерно сабыр ету керек сабыр ету керек ол маған көп ақша береді и мен короче байып кетемін сөйтіп мен ол кісіні күтемін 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 ондай кісілер басқа ол адам болмауы мүмкін иә не болуы мүмкн ол история б тендер алып кетесің болмаса иә жұмысқа тұрасың болмаса немесе саған бір ақша бере тұрады бірнәр жұмыст или сен бір жерге жұмысқа кіргізеді мына теманы саған бердім осыны сен осынын айналыс мына бизнес сеніге деген сияқты м иә иә мынаны сен айналыс пайдасын маған әкеліп тұрасың деген күтесің главное күтесің деп ойлайды онан кейін ыыы ә, жаңағы басқа жанындағы айналаңдағылар сөйтіп бастайды жаңағ стрелять етіп біреуге келеді и сөйтіп злость пайда бола бастайды неге келген жоқ аналарға не келеді маған не келген жоқ значит аналар алаяқтар деген аналарды боқта ішіңнен жек көріп жүресің де боқтап жүресің оларға аспанан түсіп жаыр деген идея келіпі ғой сізг оларға аспаннан ке еге маған неге аспаннан түспейді деген бір ндай қорқыныш келетін да ой қорқыныш емес бір золость келетін да и бір күні түсінесің ол олай жұмыс істемейді сен пока өзің ол сема жұмыс істемейді иә өзің бір жерін көтермегенше ол жұмыс істемейді сені не әсер етті түсінуіңізге түсінесің ғой бірдеңе күте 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 шаршайсың ғ қарыз тақырыбнда неқыған кезде есіме түседі мен сон мынандай бір не бар екен да қаржы сауатының адамның кез келген адамның қаржы сауатының кішкентай кезімізден қалыптасуының үш деңгейі бар дейді да бірінші жаңағы балалық теңге ақша тауып аламын деген ше жаңағыай бір жолда біреу кездесіп қалады бір білем қойма тауып аламын бірдеңке аламн әйтырп аспаннан түседі бірінші логикасы ше екіншісі андай ыіі жаңағыдай неден шығады мынан табылмайтындығын түсінген кезде шығады екен реніштен ше өкпелесіп ақша ұрлап дегенше. деген ше кәдімгі сі ғалыми ғылыми бүкіл не жоқ бұл жолда шамамен бәрі жүріп өткен ғой үшіншісі қандай қара тауп басамын дейсің ғой біріншісі екіншісі ұрлап асамын дейсің енді ақыры маған бермеді онда мен жаңағы біреудікінен жымқырып алаын жоқ асқ ұрлап асаң тапқан адамдар уже ұры или алаяқ иә иә сол басқа адамдардан жаңағы алаяқтардан алып алайын деген ол енді робин гуд болсын иә көп адам сол жолдан аман қалып қалады үшінші жаңағы ең бір есею деп айтайықшы қаржы сауатының есеуі е табу керек екен ғой деген ше өзіңіңкүшіңмен өзіңң еңбегімен табу жоқ мақар менде сондай болған мен бар ғой жүргін қазақ түрі колледжінде оқып жатырмын енді мен мен елестетіңіз мен ауылдан келдім қатты ыыы орысша сөйлей алмаймын в общем қыздармен айтым мен мен қазір ол үйленіп кетті енді айтса болаған шығар одноклассницам бар ана маған почему то түрі бір әдемі болып көрінді сол кездеше ауылдан келдім почему т иә почему то жоқ қазаққа ұқсайтын сол екен ғой в общем е бәрі орысша сөйлейді анада бар н жан франко ферера ғой ана бәрі сондай да ана мынандай бабочкалар бар деп очкилері бар мен ана ауылдан келген бетім безеу бее шашым полбокс косю хамилион костюм бар ғой менде жазыл хамилион костюм бар ойланарағойн жаз сөйіп киініп алғансың анау фамиляң қайсың ға қара галстук почему то түсінбедім оны шы келесің да сурет бар ма соған қойып қойсақ бар бір сурет көрсетейін иә бір суретт бері но көр іздеп көрейін табатын шығармын таппасам ренжімейсіздер сонымен і келемін и іі ана жердегі ең ближайший әдемі деп менің деңгейім де одан әдемілер бар оларға дух жетпейді сіздің талғамыңыз деңгейіе бірінші күні жаңағы мен сөйтіп жүрмін ғой жаңағы не потеря болпщ өйткені біз бір күн екі күн бұрын уже жатақханаға келдік балалармен араластық вроде балалар нормально балалар түрін қарасаң бірақ қыздарға келгенде жаңағы франко феррера болады да бәріші өзгеріп кетеді ша ана саған негізі номально бірақ қыздардың уже прикол ұстап деген сияқты ы ал сен жауап орысша жйлеп отырып жауап бере алма қаласың ына жердеші как бы жұтасың д орысша сөйле несі жетпей қалады звондай алмай қаласың ғой и мен орысша привет как тебя зовут деген сөзді айту үшін ішімнен бір апта қайталадым ғой то есть бір сабақ бір паннек четверген келдім болған жоқ вотағы қайталап пе моментпен ол кезде екінші күні қолыңызды беріңіші ана бір жігітті артқа қарап қыздармен сөйлесіп танысып жатыр ғой анау осы деңгейде мен әлі привет как тебя зовут давай познакомимся деген жаңағы еще жауап беріп қалса вообще күйесің ғой сол басындағы ат хотя мен ол кезде квн түсінемін орысша кітап оқи аламын там ол кезде мен ыыы жақсы кітаптар оқығанмын және бірқ ана жерде менде жаңағы ғана бір злость бір ені бір білмеймін жаман халдемін бірақ бір аптадан кейін барып жаңағы айтып танысып сөйтіп қазақша біледі екен д емое немен айналып жүремін қазақша сөйлесіп кейін болды кейін бәріміз бетіміз ашылды ғой кейін но моментте солай болды осы осы логикадан осы мен жертва логикасында жүрген кезде мен андай болатын түрі монша емес деп ойлаймын там басым қазандай деп ойлаймын и там орысша қатты білмеймін астанаға барып айтпай ақ қой келе келе шығарыңдар в общем сөйтіп барамыз да и мен былай ойлайды былай ойлаймын мен бірақ единственный менің артықшылығым бар қараңыз қыздардың арасында популярный емеспін орысша қатты жоқ Ө, қатты мен төбелесемін деп айта алмаймын менің единственный артықшылығым бар менң білімім білім отличник болғанмын ғой білімім бар там асада бес олимпиадаға қатысып бес бірінші олдым мектептен кейін и мен біліміме почему то бір сенемін и мен қатты оқыдым ағылшынша бірақ енді действительно оқуға тырыстым мүмкіндігім бойынша и мен білімім бар басқа ештеңем жоқ харизма общение тусқан орысша жоқ и мен былай бараман деймін ғой отырып алдым дашы ә, типа мен ағылшын тілін қатты оқимын і ағылшын оқу себебімн ағылшын қатты оқимын сөйтда ағылшын тілін қатты оқығаннан кейін барып бір мен масштаб облыс деңгейінде менде алматы деген жоқ сөйтемін да бір күні мен кен жұмысқа кілемін болмаса отырамын білмейін сйд түркиядан инвесторлар келеді мен Түрк түркше жақсы біледім да и түркиядан отырады да жаңағы аналар түрік инвестор екенін там не қылмайды там білмей қалады іі ә, керек екенін ешқандай переводчик болмайды и арасынан прикин совещание залда отырады түрші білетін кім, кім бар дегенде мен қолымды көтеремін сөй барамын да переводтап инвестора жұмысқа тұрып аламын деген прикинь осы сценарий ценарий осы сценарий басқа сценарий жоқ осы сценариймен түрікші тілін оқыдым ғой менші и бұл сценарий болмайтынын түсіндім и дальше дальше бол жаңағы айтаын деген есем и өкінішке орай бәрімізде болған ғой менде бар и бірақ қасымда кейбір достарымды қараймын иә кейбір туысқандарымды қараймын аспаннан жауады иә бір бір ақша аспаннан жауады бұл аспаннан түсіп жатыр мен бір мына комментарийді мына комментарийді қойып қояйын сізге иә беремін мына комментарийді мә енді бір гениальный бір комментарий ғой по своему ше сен проектісісің ғой біреудің дейді да сен біреудің проектісісің ғой дейді да сен біреудің проектісің ғой се айтып отырма иә сен біреудің проектісісіңғой дейді да айтпайсыз құдайың проекті әрине ғой ну әуелі алла екінші өзімнің проектім өз өмірімді өзім то есть нағып ол напрякать дейді бірақ мынау логика адамды күйдіреді қандай бәрі аспаннан жауады сен из за того что аспаннан жауып жатыр деп ойлайсың жабу керек деп ойлайсың басқа адамдар да сен аспаннан жауып келіп жатыр деп ойлайсың саған келмей оған келген үшін сен оларды несін алаяқ алдап жатыр там ұрлап жатыр маған кеше жазды сол жеңіл ғой енді да түсіндіріп берді да маған кеше жазды с чего начинали свою карьеру дейді мен так обычный фотографом деймін ой да ладно дейді говорю прочитай вниз мен посттарымды өшірмеймін тойда фотограф болып жүрген кездерінді өшірмей айтады ок сейчас убедилась все так просто оказывается а вы как думаете через знакомых как то думала дейді адамдардың ойы сондай да біреу келеді саған жағдайын жасайды оған дейін сабырлықпен күту керек А басқалар көтеріліп жатса значит анау алдап кетті правиланы бұзды бұзып мына жерде яғни есеюден болып тұр ғой әлемді қабылдауымыз және ол есею жаңағы жеке куәліктегі жасқа қарамайтын болып тұр да ол жаңағындай өмірлік сынақтар мен стресстер есейтетін болып тұрғой біді ше егер мысалы қарңдары бағана біздің өміріміздегі стресстр болмаса сол сынақтар болмаса біз есеймейтін едік қой yeah. біз жаңғыдай бәрін бала сияқты аспаннан жауады жүре беретін і yeah. ең қызығы бәрі yeah. содан қашады yeah. ғой наоборот керісінше ол сед а сен одан қашасың қашасың и сен бір моментте түсінесің сен дамымай қалғаның шы а баса адамдар сонымен барып наоборот дамып кеткен а сен не ісейсің өзің қашқанды мойындамайсың ғой а сен наоборот ананың күшейп кеткенін көре алмайсың да и содан кейін әр сылтауларды ойлап тауып айта бересің ананышы ол ананың проектісі мынау марғұланның проектісі мынау жаңағы кім қуанышомай роет қуаныш омайдың проектісі сырымбек таудың проектіс анау мынау проеті достары көп иә достары көп иә руслан берден поддержка береді деген сияқты сонымен шыға береді оның аудармасы қазақшадан қазақша неге менде жоқ деген сөз ғой иә негізі сол айта алмай тұр ғой неге менде жоқ неге бәрі мұз дегенде неге менде жоқ деген сұрақболтын болса жауап алады да сосын ана зат ол жерде е мысалы анау не сияқты мысалы дау барысында мен кейбір әрекетісеп жатқан кезде мысалы жаңа өткеде аты ғой әкешеше мені түсінбейді деп ш енді ол үсінбеу норма біріншіден және олар біріншіе жне ла ату мкін амысал ен лты акта ып кекенеде баы аыматы ілігі депші ен айтаы ақмақты тілгі мойындау керек кере да і жаңағы қыз айтып йтып ғой сен әке шешесі оның әрекетін ақымақтың әрекеті деп көріп тұр ол мойындай салу керек сияқты сол жерде ол л жерден андай факт өзгеріп кетпейді ғой мысалы ойлаңшы кезінде там мысалы коперник там гжаңағы центрлік жүйені ұсынған кезде елдің бәрі оны ақымақ деді Дейді, ғой сол заманда сол моментте ол ақымақ болып тұр да бүкіл елдің көзінше ана жерде де тура солай көп адамның көзінде біз үнемі ақмақ боламыз да бүгін ертең кеше жай ғана соны мойынап ары қарай кетеберу ек сияқты ана стресс бізге күш беріп сабақ алдыра бастайтын сияқты да иә мысалы ана қыран машина алған негізі маған мотивация болды да лсиді алуға мысалы мен бола тұра өзіме негізі қимадым жоқ қараңыз бәке машина алды сізді қимадыңыз иә иә өзіне қимадым ақша бола тұр ж қ қараңыз әке қырамыза маш... ә, машина алды иә yeah. значит сізде екі вариант болды ғой біреу көре алмау иә yeah. ол вариант тұр ғой мынауң там жынды екен ақымақтық екен дегенше көре алмау бар иә yeah. а қай вариант таңдаысынты екінші бар неге егер ойладым да уже қыран анау уже жастардың мынандай мен мынандай болып қалғым келеді қуанш мырза кезіндегі менің ағаларым сияқты қалып қалды да аналаршы қазір жаңа табыс көзін айтсаң аналар қабылдай алмайды жаңа трендтерді айтсаң қабылдай алмайды интернет маркетинг иә yeah, ол өздерінің қорқыныштарымен қалып қалған ана деңгейде и сонда мен сондай болғым келмеді да мен уже жастарға қараймын да мыналар қорықпайды ғой деймін да уже соң ақшасына болсын жаңағы машина ала береді яғни рисковать етуге бара береді жаңа бизнестерін а мен барған сайын жасым кел қорқақ болып бара жатқан сияқты сездім өзімше консерватор иә yeah. и мен ойладым значит егер кедей болып кетсе сол машина алып жатқандар кедей болып қалатын еді ғой дедім да өзімнің миыммен сонымен күрестім да айттым а осы жерден бастап мысалы мен барып сразу бардым да лс ала салды мсалы Сон, яғни осындай жастар көбінесе шынымен біздегі анау уақыт өткен сайын анау жасың келген сайын негізі қорқып бола бастайсың бизнес жасау қорқасың жаңа проект бастау қорқасың анандай ақшаны үлкен жобаларға салуға қорқасың да мысалы сіз элси алдыңыз ғой менің көзімше кәдімгі жас болып көріндіңіз бірақ шын айтамын кәі е мәке базар жоқмәке братка дедім ғой <рек> <рек> братан дедім мәке андай жаңашанемен көзқараспен келеді екен ғой о брат дух керек оған кәдімг жоқ со сол кезде өйткені жарайды сен маған көбісінің айтқаны сол болды ғой неге төрт есікті тамайсың деп і иенді төртеуі машина бар бірақ анауы по любому адамдарға ол өзің үшін ғой дегенді түсінбейді да ал өзіңе арналған эгоистн иә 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 бір нені ы ғылыми тұрғыдан стресс ол не стресс ыыі сырттағы өзгерістерге біздің бойымызда биохимиялық жауап қой кортизол бөлінуі иә кортизол адреналин серотонин әртүрлі болуы мүмкін да адреналин тура солай мысалдам мен кележаттым мына жер тыныш сияқты болып көрініп тұрды алдымнан білмеймін өзге районның балалары шықты стресс қой мен үшін и осы жерде қараңыз и қызық мысалы сіз екеуміз келе жатырмыз дейік екеуміздің бойымызда да жүрегіміз қағып кетуі мүмкін миымызда жаңағы нейромедиаторлар бөлініп атуы мүмкін бірдей процесс яғни сыртқы өзгеріске біздің бойымыздағы биохимиялық жауап біз оны басқара алмаймыз ә. бірақ біз нені басқара аламыз әрекетті біз қалай жауап беретіндігімізді ше жаңағы жауапкершілік стандартты екі жауап әрекет бар қандай Бейлі, Біреу, қан, логика, да. жау, мәкенгдің... Шау, бей или ғой біреуі әдеттегі логикада иә мысалы жаңағы мәкеңдікі енді ол ана ненің түрі болып танылады ғой ә, ыыы бигидің бір варианты да уж күшті алмай қалған кезде Дод, енді қызығы біздің жаңағы ыыы ә, айтқым келіп ватқаны екеуінің арасында не таңдайтындығымыз ол қайтадан есейгендігімізден және тәжірибеден шығады екен де егер қараңыздаршы мысалы мысалы алдымыздан бөтен ауланың балалары шығып қалған кезде қуаныш мырза тараздан келген төбелескен бала болатын болса ол ана жерге қарсы жүгіреді да өйткені бар ғой тәжірибе ал мен төбелес көрмеген қаланың ақ сұсақ болса мен ана жерде қашамын да мен ойлаймын да осы жерде ана бір Ға, ә, кәсіпкер ерде төбелесу жақсы деген сөзді білдірмейді иә айтып қояйық сол yeah. стресстен қашпас үшін сол стресстен қашырмайтын жаңағы тәжірибелердің бір мини несі керек сияқты дозалары ше өмір бойы негізі біз мектепте университетте сол дозаларды алу керек көрі едік қой сәйкесінше yeah. ересек өмірге келген біз былайша айтқан кезде жаңағы вакцинированныймыз да дайындалғанбыз да ана біз қарсы тұруға иә өзіңіз сөзіңіздің жаны бар себебі біз мынау бизнестегі алғашқы қадам курсын сөйттік қой кәсіпкерлерге симулятор ретінде иә yeah. алғашқы барып иә әртүрлі жаңағы бизнесмендерге дайындап қойдық та сол тауарларды сатып үйренеді кішкентай кішкентай дозадан ше өйткені ол ертең бірденнен барып өз ақшасын салып бизнеске салудың орнына уже дайындап қойған тауарлард дайын тауарды та алып соны сатып үйреніп ертең соның дистрибьютор болып кету мүмкіндігі бар да мысалы шы тура осы сияқты ғой сонда адамдарды қашпауға үйретесіздер ғой иә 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 өйткені біздің мақсат массовый аудиторияны бизнеске үйрету да көп адамды ал мысалы өз еркімен шыққан адамдар бар ол айталық жүз пайыздың тек жиырма он бес пайызы ғана болуы мүмкін да олар өз еркімен характерінің арқасында шыға алады табиғи ал қалған жетпіс бес пайыз сексен пайыз қайда кетті а жиырма бестен де аз ау иә кедейліктің вакцинасын жасап жатыр екенсіз ғой әуелі алла әуе жоқ негізі ііі жоқ қараңыздаршы мен кеше бір не история оқыдым да қатты бар ғой маған көңіліме неғылды ше тиді африкада бір жігіт африкада тұрады екен да айтады да із орыс ресейде кез келген бала кез келген бала бір доп сатып алып любой доп сапасыздан сапалыға дейін доп сатып алып барып футбол ойнай алады дейді да кез келген бала істей алады оны дейді ондай жоқ ондай ақшасы жоқ болса резиновый доп алады дейді да африкада дейді он бала біріксе де он бала біріксе де доп аламайды алған күннің өзінде де жер онша емес болғаннан кейін ол тез жарылады дейді екі күнде жарылады сол үшін олар пакеттерді бір қыздырып арасына бір ауа жей беріп бір доп жасайды екен да пакеттерін целофан пакеттерді ше сонда айтады да мә мен таң қаламын дейді да мына жерде как бы ну бізде бұл өте үлкен маған нәрсе қандай десе оларда мүмкіндік жоқ бірақ талпыныс бар дейді бізде мүмкіндік бар бірақ талпыныс жоқ дейді ресейде мен бұған келемін кеше мысал айтайын дархан мырза ә, мойка ашты да мойка құдайға шүкір жақсы жүріп жатыр әдемі мойка сонда айтады да егер, егер дейді бір адам ұдаже күйеуі мен әйел разницаы жоқ бауыры мын інісі келіп дейді да беріліп жұмыс істесе төрт жүзден алты жүз мың теңгеге дейін айына табады дейді да и әдетте ондай кісілердің расходы көп емес қой то естондай мойкада жүрген адам енді шоковать етпейді ғой аз айтады да бір жылда егер иә денсаулығың кетуі мүмкін иә шаршауың мүмкінсің иә судың қасында жүресің дейді да бірақ бір жылда сен үш төрт миллион теңге таза табыс табуға болады дейді опять бүкіл мойкада емес жақсы жүретін мойкаларда қуанышбыда дейді біз жақсы жуатын адам таппаймыз дейді да мен бәрін мойка болсын деп айтт пойғой бізде пандемия кезінде біз бауырымыз бар ғой ұмытып қалдым а жігіт глоада жұмыс істеп миллион тапты ғой сол кезде гловада жүріп миллион теңге тапты мен, жүріп, мен қазақстанда шынымен де мә бар ғой блин жұмыстан проблема жоқ кез келген салада жұмыс істеу проблема жоқ бірақ өкінішке орай шынымен де жаңағыдай аспаннан келіп бір адамды құтқарып алады деген мен сияқты баяғыайл да ойлап ойлап қалған а ә, ә, менде ғана деп да ойласам көп адамда сондай болады екен ғой бәрімізде Ө, сол методика сол сол этапта шығу керек та мен құтқару керек екіншісі мені құтқармай бірақ біреу құтқарса значит олар алаяқтар мен тартып алум керекпін бір, жамандау керекпін бір. бірақ үшіншісі мен сен, өмірінің, сенің өмірің сені басқа ешкім жақсартпайтынын бір түсінген кезде иә шикавать етпеуің мүмкінсің ғой жарайды сен там ри жарайды roll roreқа там ала алмайтын шығарсың но бірақ сен өз деңгейіңде өз қолыңды өз қотырыңды өзің қасып өз өзі істесеңде мынадан жетеді ғой біздің мақсатымыз жаңағы айтаын еген миссиямыз иншалла білмеймін бір миллионер анадай бар ғой осы курсқа барып форбсқа кіргендер қайда деген сияқты қылып айналайын қазақстанда отыз жылда елу адам әлең кірд қалаға кіргендерін енді көіп отырсыздр енді жынды ма енді отыз жылда жасамаған адамдар мен менемен енді екі жылда сіздерге қанша форбус береік әлемде өзі форбeста екі ақ адам бар әлемде жеті ә... миллиардтың арасында жеті миллиардтың арасында и қып қызыл ше ноу біздің мақсат осы емес бздің мақсат азды көпті әйтеуір ақша таба алса әркім өз деңгейінде айына үш төрт миллион табатын қазақтарды көбейтсек болды болды бізге ол forbes деген ол керегі жоқ форбeста бір жағынан ол ан сынайтын кісілер немесе сондай айтатын кісілерді де түсінуге болады ол бағана төбелесте қашып кеткен кісілер сияқты ғой иә қаразшы сіз yeah ана жерде қалдыңыз не үшін төбелестіңіз жаңағы мысалда тірі қалу үшін ғой мен қаштым тура солай тірі қалу үшін ғой яғни бізде мотив та бір да адам ана жңағыдай ой мыналар таныспен көтеріліп кеткен деп не үшін айтды ті қалу үшін да өзін аман сен сақтап қалу үшн ғой түсіндіу ші тра сол сяқты түсіндру үшін ан жерде ана анам әңгімекетеді жұмыс істеп жүр мысалы қалыспай көлік алады не үшін тура слай оны миында тірі қалу үшін жай ғана біздің ірі қалу деген түсінетін деңгейіміз әртүрлі болып тұр ғой әркімге әртүрлі меже тірі қалу болып тұр да біреуге қашса тірі қалады біреуге күрессе тірі қалады деген сияқты ғой жалпы ескендұр мырза действительно бар ғой молодец болышы соңғы кезде не әсер еі деген неге соңғы кезде соңғы әсіресе үшінші маусымрост ол кісіге деген сіздің махаббатыңыз басқаоып жүрген шығар енді енді иә шыйен махаббат баяғыда еді бірақ енді жақсы болып жүр мырзалар негізгі әдемі эфир болды иә бітті ма не бір жарты сағат өтіп қалған сияқты иә бір сағаттан асып бетті әдемі бір он бес минут сөйлесіп енді мен қазір бастап жатырмыз деген ощущение болып аыр жоқ айтпақшы не түсінгенін айтпадыңыз ғой шешім қабылдар алдында эмоцияға берілмен кез келген бір шешім қабылдар алдында эмоциядан мен өзім өзім түсінген объективный дейд ма қалай істеу керек сон эмоцияға берілмесек эмоциядан бөлек жан жақты ойлау саралап дейсіз ғой саралап иә не істеп ақылдасып ақылдасып егер өзіңнің ақылың жетпей жатса одан и өзіңі ақылың жетпей жатса бірумен ақылдасудан ол проблема жоқ нәрсе ол дінде де айтады ақылдас исламда да айтады ақылдас иә ал бағана айтылған енді сыйлықтар төменде комментарийде қуаныш мырза иә өткенде кәмшат бекіетова бүгін қандай сылық бересіз ыы бір сыйлық беіңізші білмеймін бір он адамға мобильография курс қанша сатып жатыр қазір сіздің курс бізде mm, отыз бес мың отыз бес мың теңгеден бір жүз елу мың теңгеге сыйлық берсеңізші он адамға бір аттым иә иә тыңыз ба иә не істеу керек алдымен мобилография туралы бір айта кетейік те адамдар білмеген кісілер болсы мобилография деген мобилография дегенің ііі телефонмен сіздің ұялы телефоныңызбен видео түсіру жалпы ол жаңағы несі біткен жоқ тұра тұрыңыздар выпуск бітпеді деп па чи хо хо ыыыжоқ мен нью йорк киноакадемиясында оқып жүрген кезде историяа академиясында оқып жүрген кезде бізде ыыы деген камера беретін рет камерасы бір отыз мың отыз бес мың доллар и ана универдің өзі жеті сегіз ба сондай камера бар и бүкіл бәрі очередьқе тұратын ғой анау нада сөйтіп мұғалім ұрыса беретін ғой сендер неге очередьқа тұрасыңдар сендер неге телефонға түсіре берсеңдер типа не важно типа на что снимать важно кто снимает деп ұрысатын да мен опа деп сөйтіп телефонмен жаңағы видео түсіріп бастадым ә, біздің қазіргі мына қолдарыңызда айфон сіздер бес жүз алты жүз мыңға алатын айфонның негізгі мүмкіншілігі өте көп и сосын барып енді кез келген нәрсе өзі популярный болса өз, соның аксессуары да популярный болады ғой ана магазиндерге бара бастадымі бардық қой бn деген магазин әлемдегі, әлемдегі камера сататын ең үлкен магазин нью йоркта соған барып қарасақ ана мобилографияның аксессуарлары қатты дамып кеткен да е түсіндім а мынау не екен деп бұл сала болашақ деп е біз телефонға өзім видео түсіре бастадым ә, жа, сіздің сіздердің видеоларыңызды телефонға түсірдік әдемі шығады ә, қатты бір разница жоқ эффект сол ә, сосын осыны күрші курс жасадық курста бізде ыыы ә, екі жылдың ішінде мыңдаған адам үлкен нәтижелер алды олар ыыы бар барып видео түсіруден ақша табады не өзінің кәсібін дамытудан ақша табады кәсіпкерлер мен блогерлар өзінің инстаграмын дамыту үшін оның барлығы біздің қолымыздағы телефонмен в общем керемет курсты иә сіз қазір он адамға тегін берейін деп жатырсыз он адамға тегін беремін сыйлаймын не істеу керек астына қандайкм сіздер айтсаңыздаршы осы әртүрлі ғылымдар әртүрлі ойындар ғылымының докторы иә жоқ білмеймін қыран мырза өзі айтсын біз алдын бүйтетінбіз ыыы осы ненің фотосын немесе осы скрин жасап алады да инстаграм пост жазады өзі түйген жайлы мысалы ше мен не түйі иә осы бүгінгі бағдарлама жайлы и бізде берілейді мысалы и сторисқе салу керек та сілтемесін салып сіл алмаса еще төртеуімізге де жазылу керек деген жоқ онда жоқжоқ жоқ най жоқ хоешь жазылады хочеь жазылмайды жарайды иә солай болсын онда не не түсіндім қай жері ұнады yeah, не ұнамады хэштег so, uh, мынау сол so, хэштег арқылы жазады сол so, хештег сізге жібереді арасынан өзіңіз өзің оны таңдап бересіздер а yeah, хештегпе мен yeah, өзім иә yeah. сіз мыне мына мына кісілер деп айтып жіберсеңіз осыларға береміз деп біз келесі бағдарламада астына комментарийға жазамыз осыларға жеңімпаз жеңімпаз болды болды жақсы ма алдындағы камшат бекжігітова ханымның ұтқан ұтыстарының бәрі қайда оментариде айтылған супер шығарылым болды деп ойлаймын керемет бір мен ойлағаннан да әлдеқайда позитив иә шақыртуымызды қабыл алғаныңызға рахмет шамыңзға рахмет дами беріңіз ә, ә, өсе беріңіз төртеу түгел болса ұнай ма жалпы сізге бұл шығарылым қатты ұнайды мен бүйтемін самолеттарды не істеймін ал мен төртеу түгел болса аны өзіме скачать етіп аламн видеоны жазып аламын да самолетте көріп отырамын ғой о қуа рекламасы дейсіз ғой конечно конечно все жақсы келгенңіге рахмет бүгін шығарылым осымен ә, yeah, бірнәзсе айтқым келеді да осындай қазақша сапалы контент ютубта енді білесіздер саусақпен санарлықтай иә осындай үлкен ағаларымыз осындай жаңағы адамдар өздерінің өмірлік мен ойларымен бөлісіп жатқанда ыыы ә, сіздер астына бір комментарий жазып кетсеңіздер комментарий жазу тегін ғой негізі тегін ба ә, тегін иә тегін ғой комментарий жазып кетсеңіздер ол осындай выпусктардың көбеюіне үлкен бір шабыт береді көмегін береді да ол сіздер жақтан